Қайтыс болған атамды дуаның күшімен қайта тірілткен молда. Жасым болса 50-ді еңсерді. Бар өмірім әскери салада өткендіктен зейнетке ерте шықтым. Қазір қалың немерелерімнің ортасында кемпірім екеуміз тәрбиеші болып отырмыз. Немерелерім күні бойы интернет ақтарып, қызықты материалдар қарап отырады. Бірде сіздерден сайтқа көзіміз түсіп, мақалаларыңызды оқып шықтық. Содан бері міне мистика айдарын ал кемпірім отбасы деген бөлімді жібермей оқитын болдық. Құрметті редакция, мен өзімнің бала кезде куә болған жайтты сіздерге баяндасам деймін. Қарлы Алтайдың баурайындағы бұйығы ауылда ер жеттім. Мен 9-шы сыныпқа аяқ басқанда атқа қарғып мініп, қарғып түсіп жүрген атам назаралы аяқ астынан төсек тартып жатып қалды. Күн сайын дәрігерлер тексеріп, бір мәрте аудан орталығына да апарып келді. Бірақ бәрінің айтатыны жасы жетті, бұл кісінің ауруы кәрілік десті. Атам сол кезде 91-ге келген екен. Сонымен атам әне-міне тұрып кететіндей, оның ауруын өз басым аса қатты елемеппін. Атамның жағдайы күн өткен сайын нашарлай берді. Ақыр аяғында төсектен тұра алмайтын халге жетті. Ауылда сонау жылдары сыр өңірінен келген қожалар әулеті бар еді. Сол әулеттің Нығымет деген ақсақалы ауылдың молдасы қызметін қоса атқарып жүретін. Атам бір тілге келгенде әкеме Нығыметті шақырыңдар, аузыма иман суын тамызсын деп айтыпты. Мен ол кезде сабақта едім. Түс ауа сабақтан келсем, атамның жанында Нығымет аға аңырап Құран оқып отыр. Мен қызықтап жанына отырдым. Әкем басы төмен салбырап молдекеннің жанына тізе бүгіпті. Атам сұлық жатыр. Молда Құранын оқып болған соң атамның бетіне бүркігендей болды. Және бірдеңелерді күбірлеп айтты да атамның тамырын басып көрді. Сосын әкеме бұрылып басын изеді. Әкемнің көзінен жас бұрқ ете қалды. Иманы саламат болсын, жатқан жерін Аллам жаннаттан айлағай, дейді молда. Үй іші азан-қазан болып кетті. Әйелдер дауыс шығарып жылай бастады. Мен атама үніліп қарап отырғам. Кенет атамның денесі 2-3 мәрте бұлқынды. Басы көтеріліп қайтадан төсекке сылқ ете қалды. Бұл әрекетті молда да бағып отыр екен. Дереу зуылдап тағы да арабша бірдеңелерді ұзақ оқыды. Кенет оқып отырған Құранын кілт доғартып, молда үйдегілерге бөлмені босатыңдар деді. Атам жатқан үйде молда, әкем және мен ғана қалдық. Сосын молда әкеме қарап, балам, әкең қиналып жатыр. Саған айтар соңғы сөзі бар секілді. Алланың әмірімен бұл кісі қазір сөйлеуі мүмкін. Сен мұқият тыңдап ал деді. Әкем көзі бақырайып атама телміріп қарап отырды. Мен де үнілдім. Құранын жалғастырып оқи берді. Кенет атамның аузы жыбырлағандай болды. Әкем құлағын атамның аузына тосты. Ұлым, қай бір жылы Қытайдан бері өткенде мына көрші той болды, шал шеріктерге ұсталып қалып, мен оны бабамнан қалған тай тұяқ алтынымды беріп жатып аман алып қалғам. Ертең менің жаназамда той болды, сол алтынды айтып, өзінің маған қарыз екенін еске салуы мүмкін. Мен оны кештім, сен де кеш. Ол ешкімге қарыз емес, дүние опасыз деген сөзін мен де естіп тұрдым. Молда көзі жұмулы күйінде Құранын тоқтатпады. Атамның жағы сылқ етіп түсе кетті. Айтса айтқанда ертеңінде жаназада той болды. Қария еңіреп жылап, өзінің басынан өткен жайтты жалпақ жұртқа айтып берді. Атамызға тай тұяқ алтын қарыз екенін де еске салды. Егер өзі өліп кетсе, ұрпақтарының қарызды өтеп беретінін де сөз етті. Осы кезде әкем молдадан рұқсат сұрап, топ алдына шығып кешегі атам айтқан сөздерді қайталады. Той болды, қария киізге оралған атамның денесін құшақтап ұзақ егілді. Содан бері де қаншама жылдар өтсе де бұл оқиға менің есімнен еш кетпейді. Әскери салада жүргенімде де жан баласына қиянат жасамауға тырыстым. Соңғы кездері мистика айдарын оқып отырып, сондағы қайтыс болған атамды сөйлеткен Нығымет ағаның қасиетін енді ұққандаймын.